Бүгін Түркістан қаласында социалистік еңбек ері, Қазақ кеңестік социалистік республикасының еңбек сіңірген механизаторы Майшай Әбеноваға ескерткіш орнатылып, ашылу салтанаты өтті. Түркістан өңіріне аты мәшһүр тракторшы комбайншы 1928-1987 жылдары коммунизм ұжымшарында мақта өсірушілер бригадасының бригадирі, балалар бақшасының меңгеруші қызметін атқарған. Екі рет Ленин еңбек қызыл ту ордендерінің медальдарымен марапатталған. Бүгін есімі берілген Майшай Әбенов атындағы Түркістан қалалық мектепте қайраткердің ескерткіші ашылды. Жиынға мектеп ардагерлері мен ұжымы ұрпақтары жиналды. Майшай Әбен қызының ескерткішінің ашылу салтанаты болып атыр бүгін. Міне бұл ескерткішінің ашылуы сабақты сәті инемендеп бүгінгі күнге тура келіп отыр. Бұл Майшай Әбен қызының өте өзінің дархан жолыменен алтын жұлдыз иегері болып, мынау еңбекте өзі көзге көрінді. Бұл Майшай апамыздың еңбегін Түркістан халқы болып мақтанамыз. Міне сондықтан да өзінің еңбегінің арқасында өмірінің барлығы қуанышын бақытты өмір сүрген бұл кісіңізді біз ешқашан ұмытпаймыз. Міне бұл әр бір жылы 8 наурыз туылған күнінде мектебімізде іс-шара өтіп, оқушыларға сапалы тәрбие, саналы білім беру жолында үлкен жұмыстарды атқарамыз. Міне сондықтан да бұл кісіні ешқашан ұмытпаймыз, мәңгі ол кісі есімізде. Сіңірген еңбек еселенбей қалмайды. Бүгін сонымен қатар Майшай атындағы мектепке саналы жарты ғасыр ғұмырын арнап, оқу ордасының негізін қалаған азаматтардың бірі ұлағатты ұстаз 25 жыл мектеп басшылығын абыроймен атқарған Тоқтасын Баянұлының құрметіне арнайы ескерткіш бұрышы ашылды. Бүгінгі жиынға Қазақ кеңестік социалистік республикасы халық ағарту ісінің қызметкері болған азаматтың жолын қуған ұрпағы келді. Халыққа қызмет еткен азамат пен азаматшалар туралы болып жатыр. Соның бірі Баялет Тоқтасын, менің әкем 1929 жылы дүниеге келген. Сол жылдан бастап өмірге ынталы, жігерлі бала өскен. Соның арқасында 1950 жылдан бастап педагог жұмысты бастады, еңбек жолын бастады. Бұл жұмыстарда әр уақытта өзінің қажырлы, қайраттылығын білдіріп, өзінің тәрбиелі азамат екенін көрсете білді. Сол жылдан бастап ол кісі басшы қызметтерді атқарды. Сол кезден бастап завуч болды. Сол бастаған еңбек жолын бастағаннан бастап 7 жылдық мектептер болған ол кезде сол мектепте завуч болды. Одан кейін біртегелі мектептің директоры болды. Яғни мектеп директорын сол өмірдің 47 жылын педагог еңбек етсе, соның 30 жылы мектеп директорлығын аттарды. 30 жылын. Осы Түркістан ауданы, қазір Түркістан қаласы соның барлық аудандарында қызмет жасады. Алғашқы еңбек жолын Қызылорда облысында аудандарында бастаған. Мектептің тәрбие завучы бастаған еңбек жолын. Сол кезден бастап жемісті еңбектерін арқасында елге елеулі, халқына қалаулы азамат болды. Туады ерлер ел үшін, өлмейді ісі мәңгілік, өшпейді абзал есімдер ұрпаққа жетіп мәңгілік деп. Жұбан ақын жырлайтындай, ел үшін тер төгіп еңбек сіңірген еселі есімдердің есімі ұрпақ жадында мәңгі алаудай жанып тұрмақ. Ал ерен еңбегімен танылған Майшай Әбеноваға арналған шара соңы концерттік бағдарламамен өз жалғасын тапты. Көркем Бердібайқызы, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.